Да, сіздер білмей істер ма сонда? Қалай сонда комиссия мүшесі отырсыздар, сіздер заңды білмесеңіздер? Заңды білмейміз, заңды білеміз. Білсеңіз неге басында талап етпеңіздер? Мысалы талап етті, біз бәріміз вакцинация тапсырдық. Жоқ, енді менің неге? Жаңа ғана тапсырмаған еді, жаңадан емізулі бала. Оны кеше талап қойып, апарып тапсырып, бүгін тесттің нәтижесін әкеп сөйлеген барып. Жоқ, неге менің азаңда кірген кезде талап етпеңіздер? Енді оны білмеймін, ана жерге тіркеп. Кім біледі оны? Сіздің пресс конференцияға келдіңіз, сіздер кім біледі? Барлығын сіздер білесіздер ғой, сонымен сіздер. Жоқ, кім біледі айтыңыз? Отырған шығар деді. Сонымен қазір ғана қаулы сұрапсыз. Бағана сұрады ғой сіздер. Кім сұрады? Ондай қаулы жоқ. Я ондай қаулы болмаған осының алдындағы парламент сайлауында. Сізге сұрақ қойды. Сіз вакцинациядан өткенсіз ба деп. Сіз айттыңыз, журналистерге ол міндетті емес. Мен вакцинациядан енді ПЦР тесттен дедім. Парламент сайлауында сондай болған. Сіздер маған қазір 25 маусымда шығарылған қаулыны көрсетіп тұрсыздар. Мен оны көрген жоқпын. Қандай қаулы бар онда деп. Сосын ағай қаулы бар деп. Мен неге оны сіздер маған азаңда көрсетпедіңіздер? Ам білмеймін мен. Азаңда кім біледі оны? Кім біледі? Сіз білесіз ба? Бар ма қаулы деп? Қаулы жоқшы бар ма деп оқыдым. Қақтан оқыдыңыз оны? Мен өзіміз біліп тұрмын ғой. Жоқ, енді осы түсті есіңізге түсті ма сонда? Иә, түсті есімде. Әлде енді біліп атсыз ба, журналистерге сондай қаулы талап етіп? Сіз өзіңіз айттыңыз ғой, журналистерге талап етіп. Мен айттым жоқ деп тұрмын. Жоқ болса шығасыз ғой. Жоқ, енді мен сізге сұрақ қойып тұрмын ғой. Сіз мені не үшін азаңда талап еттіңіз деп? Вакцинация бізге міндетті емес деді. Жоқ, міндетті болса неге онда маған азаңда міндеттеніздер? Мен түсте келіп мысалы коронавирус шықтырған шығармын осында отырғандардың бәрі. Осының үшін мен бәрі сұрадым, мен табылдым. Сізге сонда қауіпсіздігі, сайлаушылардың қауіпсіздігі маңызды емес пе? Неге азаңда сұрамаңыз? Мен мың жылда 6 сағат өттім ғой. Қазір енді мен қазір талап етемін ғой, қазір сайлау біткен жоқ, 8 келді. Неге сіз қазір талап етесіз менен 6 сағат өткеннен кейін? Сонда сіздердің заңдарыңыз 6 сағаттан кейін ба? Мен мына жақта күштік құрылымдардың өкілдерін шақырдым, мен күштеп шығарайын деп жатыр. Сайлау учаскесінен. Кім аты жөніңізді таныстырыңызшы өзіңізді? Ақберген Байжан Маликұлы. Қолыңыз, көрсетіңізші құжатыңыз. Сізге не болды? Жоқ, мен сізге сөйлеп жатқан жоқпын, мен ол кісімен сөйлесіп жатырмын. Неге күшке деп айтасыз енді? Дұрыс емес қой? Ақпарат көреміз қазір. Кім? Капитан полиция дейді, Бақберген Байжан Мәлікұлы. Участковый инспектор. Я айта беріңіз, не себепті? Сіз не себепті тұрсыз? Ау? Сіз не себепті тұрсыз? Кімді? Мен бұқаралық ақпарат құралының өкілімін ғой. Аха, енді. Сіз не үшін, не себепті келіп тұрсыз? Сіз шақырып отыр дегеннен келдім. Мен сізді шақырдым ба? Мен шақырдым ба? Енді айтсаңызшы, не себеп дедіңіз? Білесіз ба сіз ол қаулыны? Жоқ, сіз Төрехан ағай маған айтыңызшы, сіз неге менен оны 6 сағат өткеннен кейін талап етіп отырсыз? Енді қанша сағат өтті? Жақсы, сағат мен 8-де келдім ғой. Содан бері сұрап отырмын ғой. Сіз одан бері сұраған жоқсыз менен. Одан бері сұраған жоқсыз. Жоқ, сұраған жоқ дедім. Шын айттым, мен қаулы көрейін, қаулы бар деп. Жоқ, қаулы неге сіздердің түсті? Сағат 1 болған кезде неге естеріңізге түсті қаулы? Сол енді есіме түсті, соны сұрадым сол кезде. Білмейсіз ба сонда сіз? Бұған дейін білген жоқсыз ба? Жоқ, сіз комиссия ретінде сіздер неге маған талап етпедіңіздер? Болды ғой, айтыңыздар өзіңіздеріңіздің уәждеріңізді айтыңыздар, тыңдайық. Мен мысалы сағат 6 сағат бұрын келдім осы жерге, менен ешқандай ПЦР тестін сұраған жоқ, енді келіп сұрап жатыр 6 сағат өткен соң. Ол не себепті десем, біздің есімізге енді түсті дейді. Бізде комиссия төрағалары сондай екен. Комиссия төрағалары сондай екен. Есіне түстен кейін түседі екен. Солайсыз ба сіз? Түстен кейін есіңізге түсе ме бәрі сонда? Айтпақшы, мынау Жамбыл облысы Шу ауданы Абай ауылындағы сайлау учаскесі. Бұл жақта 886 сайлаушы тіркелген. Негізі қазір түскі сағат қанша болды? 2-ден асты. 2-ден асты. Қазір сайлаушылардың 25%, яғни бір 205 сайлаушы ғана келді. Мен бұл жерде айта кететінім, маған басында осы жерде келгеннен мен осы жерде бақылаушы екенімді айтып осы Фейсбукке пост жазған. Сол кезден бастап маған аудан әкімінен кісілер салып, комиссия төрағасы қайта-қайта бір кісімен сөйлесіп, сол мен өмірбаянымды сұрап, сондай нәрселер айта бастады. Мен бұл комиссияның бұл әрекетін мен қуып шығу үшін, мен сайлауды бақылауыма кедергі келтіру үшін әдейі істеп жатқан әрекет деп есептеймін.
Çıkmayayım mı? Sizlerin maksatlarınız kanday? Menin kemşiligim tabu mu? Sizlerin maksatlarınız menin kemşiligim tabu mu? Nege onda mağam bağanan beri adam salıp atıstır? Ауылдын балаларын хабарластырып. Мен мон бәрін дәлелдеп берем ка сіздерге. Бу көрестер ғой. Ой, көрестер ка. Аппарат құрылғымыз деп ойланымдан әртүрлі шығарлар. Мені күшпен шығарайын деп отыр. Каз көрес күшпен шығаратын. Мен уақытша тікелей эфирімді аяқтайын. Қаз тағы шығамыз. Мына комиссия төрағасы. Қабылдарыңызға деді. Содан бір іздеп қалып отырсыз. Сіз қазір мен өзім ақпараттық құралдың азаматтық төраған қожалы номер 436 сайлау учаскесі комиссиясының төрағасы Тұрғынбаева Балзия Азаматовна. Номер 436 сайлау учаскесі комиссиясының хатшысы. Әлі сағат 8-ге дейін жұмыс істейміз. 436 сайлау учаскесінің комиссия мүшесі Балабаева Иманалы Жұманалиевич. Бұл кісі бағана сағат 8-де кеткен, содан әлі жоқ. Әкімбаева Тоқтаркүл Рахымбаевна сайлау учаскесінің комиссия мүшесі. Тоқтыбаева Атипа Беркіновна номер 436 сайлау учаскесінің комиссия мүшесі. Байгисиева Гүлжанат Қадырхановна 436 сайлау учаскесі комиссия төрағасының орынбасары. Ақпарат құралдары екеуіңіз өздеріңіздің полномочияларыңызды дұрыс пайдаланыңыздар. Сіздер намалып қарым шығарып, вакцинация бар ма? Сізден сіз сұрауыңыз керек. А, мен сізден сұрауым керек пе? Иә, сіз қасыңызда. Сіз неге? Сіз онда сіздер не үшін комиссия болып отырсыздар? Біз бүгін дауыс беретін адамдарға бюллетень беру үшін отырмыз. Жоқ, бақыла, сіз мен тіркедіңіз ба? Атип апай, айтыңызшы, мені неге тапсын? Сіз талап еттіңіз басында. Енді кім тіркеді? Ана жерде сіз жаздыңыз ғой мен. Менің құжатымның бәрін сіз тіркеп жаздыңыз ғой. Иә? Неге сұрамаңыз сол кезде? Сізге сол қаулымен таныстырған жоқ па не сіздерді? Жоқ, таныстырған жоқ. Білмесеңіздер ол қаулыны. Сіздер біз ойладық, сіз үлкен ақпараттық құралдар өкілі ретінде Қазақстанды кәдімгідей шулатып жүрген жігіт ретінде сіз барлығын біліп дұрыстап келеді құжатыңыз деп сізге сендік. Өз адамымыз. А, сонда сіз сене бересіздер ма сонда сіздер? Осы ауылдың тумасы ретінде сіз сонда сіздер сене бересіздер ма? Қарамайсыздар ма, тексермейсіздер ма? Мен түрме қарап осы ауылда тұрғаныма байланысты сене бересіздер ма сонда? Сіз енді бізге аудар жасамаңыз. Сіздер о келіп, тіркеліп отырғаннан кейін 2 сағаттың көлемінде бізге ауданнан звондады. ПЦР тесттің бәрі өтті. 2 сағат емес, Гүлжанат Тати. Гүлжанат Тати, олай жалған ақпарат таратпаңыз. Сағат қазір бірде басталды бұл нәрсе. ПЦР тест. Бірде басталған жоқ. Бірде басталды. Сіз айттыңыз, сондай сіз былай жауап бердіңіз. Мен бір өтірік қоспаймын. Бүйтіп айттыңыз. ПЦР тестіңіз бар ма сіздің деп еді? Өткен сіз бәде біреу звондап сұрады. Журналистерден сіз айттыңыз, журналистерден оны талап етпейді. Иә, мен оны парламент сайлауында сондай болған. Мен соған байланысты айттым. Сіз айттыңыз, қай қаулыда? Мен ол қаулын білген жоқпын расымен. Оны мойындаймын, мен ол қаулы. Журналистерден неше қазіргі бозы. Білмеймін мен оны. Не болды? Сұрақ қойдыңыз ғой. Мен сізге жауап беріп отырмын ғой. Ана қолын жайлайын. Сайлаушыларға мен мешет етпеймін. Мен мешет етіп отқан жоқпын. Мен кімге мешет етіп отырмын? Белі беріңіз, ала беріңіз. Мен сізге мешайт етіп отқан жоқ. Қалай мешайт етіп отырмын, бір сағат болып тұрған уақытында. Қазір көреміз енді не істейтін. Міне мен өмір баяныма кетіп жатыр енді. Комиссия төраға шығып кетті қазір. Мындай Thank you.
бакылоочулардын ордуна бос. Мына жерде жанагы өкмөт деген сыйындардын бакылоочулары болгон, Ак жол партиясынын сыйынды өкүлү болгон. Сыйын жок, мына мен ордун аксыздар түшүнгөн эле. Аткашаң жүрүп, мен аткашаң жүрүп. А. Я, мен мыятмын, я. Аткашаң жүрүп сен бейлиге. Я, я. Махала неге курса башка жерде издейк жүр. Ана судун кесип жазбадык биз арыз. Ал судун кимдир биз арыз. Абоне болмасыз. Сайлоо бүтсүн, эртең мен авылда болом, көтөрөйк. Суту сизге чейин тыкпай гана коёт экен. Жок, мен эртең авылда болом деп турмун. Сизге үйүңүзгө барам мен. Таанийм го мен сизди. Барам эртең. Сайлоо бүтсүн. Ана киши арыз жазган. Сонун эсип кишини чыгарасып басаң алар тыңдамайт деп фирма. Вот эртең айтып бересиз бе? Эртең барам осы маселе боюнча. 70 бар, 70 да 70 билесиз бе? Сол кишини жазып алам. Да 70 танисиз бе? Я, я. Я сүйтүп ауылга жаксы жазса кет одан. А. Ауылга жаксы жазса кет. Мисли кок мисли жоктур мен. Мен бир эле бирдей болуп калам. Мен сүйтүп Бак өкүлүн. Эми бир-бирден эмес көрүнө, эми мен мисалы эч кандай жооп айткан жок. Жок, мен сизге ал кабылга мен каршы чыгып аткан жок. Мен сизде мен бир катер кеткен чыгат. Ошону айтпаптын ошол кезде. Мен сайлоо кеткен тургай айтып аткан жокмун го. Ан саат 7-8 саат. Жок, акыр мен келдим го агай. Акыр сиздер менен 6 саат бою талап эткен жоксуздар. Эми эмне себептен мен кемчилик болгон чыгар? Мен сонда сиздердин максаттарыңыз мен дабыл санаага катыштырмам го сиздердин максаттарыңыз. Мен солай деп ойлойм сиздердин максаттарыңыз. Мен бүгүн сөйлөй сөйлөй берсеңчи, сөйлөй. Аягына дейин отурам. Отурам. Мына эч кандай заңдуу жок. Болду. Саат 12 айттым ба мен сен? Кабыл бар ма дедим. Кабыл издеп таптым. Көрсөттүм энди. Энди сен кабылга багынасың, чыкпайсың мен болду го. Жок, мен айтып турмун го, кабыл мен азыр таанысым. Мен оны сизди кай жактан чыгарып келгениңизди билмейм мен. Кайсы? Мына көрүп турсуз го, кайсы? Билмейм мен аны кайдан чыгарып келгениңизди. Кабыл сен журналист болуп турсаң, кабыл эмес, чыгып кетсин мен. Жок, мен чыкпайм. Чыгып кетип үчүн мен койсочу. Сиз мен азаңда чыгарыңыз керек эди. Азаңда киргизген кезде. Я, сиз менен сон талап этсеңиз, мен жок болгон соң чыгып кетерим. Мен алдан сиз колдон иштеп алдыңыз ба, билмейм го мен. 12 деп алам. Эртең аны өткөзүп отурдум. Калай дейсиз апай? Эмне айтасыз? Апай демеңиз мен. Апай эмес мен. Сен Гүлжанат Акпен. Жок, эми биз апай деп үйрөнүп кеттик. Мен өзүмдүн мектебим. Я, сиздер мага сабак бергенсиздер. Осы мектептен чыккамын. Я, айта бериңиз. Энди сиз келдиңиз, я? Заң боюнча журналга тиркедик. Ол журналга баленше жок. Токтоңуз апай, ошол жерден токтоңуз. Сиз мен заң боюнча тиркесеңиз, заң боюнча тиркесеңиз, заң каулун түшүнгөнүн көрсөтпөйсүңөр. Сиздер мени заңсыз тиркедиңиздер. Аппараттык куралдын өкүлүсүз биринчи. Сиздер мени заңсыз тиркедиңиздер. Жашын киши менин окушумсуң, инимсиң, ошол жерде. Сен эми мени тыңда. Сен биз балездеп турган жокпуз. Балездесек багана издейтин эле го, сен келген кезде издейтин. Бирок көңүлүбүзгө жаман болду. Сенин бизди без конца түшүрүп атканың действительно көңүлүбүз жаман болду. Я, айта бериңиз. Ойпурмай бири-бирибизге сыбырлап-сыбырлап койдук. Мият неге бизди бүйтүп отур? Бир арнаулуу программа менен келген чыгар дедим, жасырмайм. Бирөөлөр, значит, муну жиберген специально мына шайлоо комиссиясынын жумушун бакыла деп жиберген дедик. Бакылаочуларды тиркейтин журналда пункттарын көрсөтөйүн көрсөттүңүз. Ошол жерде вакцинация тууралуу эч кандай пункт жок. Жана сиз бийдеп айтып тыңдаңыз энди. Сиз мен аягына дейин тыңдаңыз. Тыңдайм, айта берем. Азыр как раз эч ким жок кезде пайдаланып алайык. Ал адам келсе, азыр мен сизди сөйлөмөйм да тыңдамайм да мен өз жумушумду аткарууга мүмкүндүктүмүн. Биз эч кандай заң бузуучулук жасап жаткан жокпуз. Сизди келгенден кийин бакылаочу ретинде, акпараттык куралдардын тәуелсиз бакылаочу ретинде биз сизди тиркедик журналда. Ол журналда ондай пункт жок. Вакцинациядан журналист өткөн ба? Төрөгө сизге сурак койду. Мият, вакцинациядан өткөнсүз ба? Сиз ПЦР тестиңиздин натыйжасы бар ма? Сагатын мен айтыңыз, канчада сураган? Энди сагатын мен айтам азыр. Мен эчтеңе биз өтүрүп айтпайбыз. Сиз кечке дейин отурсаңыз да биз сизге карсымыз. Өйткени биз сизди жакшы билебиз, өз окушумузсуз. Сиздин чыгарып жүргөн макалаларыңыз менен биз тааныспыз. Сиздин шыншылдыкты жакшы көрөтүңүзгө биз сүйсүнөбүз. Биз ондай бир балелекпен айтып аткан жокпуз. Мен истеп отурмун, агай сиз сурак койду. Сиздин ПЦР тестиңиздин натыйжеси бар ма деп эле. Жок, сагат канчада сураганын айтыңызчы. Жок, түштө сурады. Түштө сурады, 12-де сурады, 12-лерде сурады. Сиз өзүңүз сагат 10:00 келип келдиңиз ба, 9:00 келип келдиңиз ба, тиркелдиңиз ба? 8:30 келген жокмун, сагатын билмеймин. Жана тагы да түшүндүрүп өтөйүн. Ол журналда ПЦР тест тууралуу пункт жок, өйткени сол кезде сурайтын эле болду сизден. Энди аудандан сондай талап койгон жерде
Talap koyganan кейинги жерде сизге сурап койду. Биз сизден балелик жок, тагы да айтам. Аягына дейин отуруңуз сайлап отуруңуз. Биз заң бузбайбыз. Тем более сиздер отурган кезде. Бузбайбыз. Ошол жерде биреуибиздин акебиз, биреуибиздин татебиз, көкөбүз кеп сурап атыр. Айелме бере кыш, үйдө жогот, анау бир деген эч кимге берип аткан жокпуз. Баары заңды жүрүп атканын сиз көрүп отурусуз. Энди агайдын кынанап атсыз го, неге эрте-эрте сурамадыңыз деп. Мен сизге соган жооп берип атам. Журналда тиркейтин сиздерди баклоочу ретинде тиркейтин журналда ондай пункт жок, вакцинациядан өткөн өтпөгөн деп. Аудандан саат 11:00 аскан сурады, барлыгы бар деди. Сиз айттыңыз, журналисттерге ол міндетті 11:00 асқанда емес, өтірік ақпарат айттыңыз. Жоқ, 11:00 асқанда ауданнан звондады ағайға. Жоқ, ағайға. Ағайға хабарласқан. Бірде сұрады. Ағайға хабарласқан сәтте ағай сөйлесіп отырып сұрады мені. Енді мен айтып болайыншы, сосын менің қателігімді. Жоқ, енді сіз түзетесіз. Мен ұстазым ретінде менің қателігімді түзетесіз. Егер мен өтірік айтып, бірдеңе сізге жала жап қалдырсам. Иә. Сіз бүйтіп жауап бердіңіз. Мен құлағым керек емес естіп отырдым. Журналист. Содан ағай тұрды да, енді бұл жерде жоқ қой қаулы қолында. Ана участок бар, өзінің кабинетінің участок қойған, сайлау участкісінің кабинеті отыратын жері. Сол жерге барып, қаулыны тауып шығарып әкеп сізді таныстырды. И сол сәттен бастап сіз ашуланып тұрдыңыз. Сіз ашуланып шықпаймын, бармаймын, неге бағанан бері айтпайсыңдар деген сондай сөз айтып, кәдімгі мықты журналистер сияқты активно өзіңізді көрсетіп атқан жерде ағай айтты, мен енді сізбен жағаласып атпайды ғой өзің оқушыменен. Бар жаңа. Жоқ, мен бұл жерде оқушы ретінде келіп тұрған жоқпын. Енді сен өстің ғой. Сен өстің қазір. Кереметсің, Қазақстанды шулатып тұрған. Олай айтпай қойыңыз, апай. Иә, оны білеміз. Фейсбукты да бәрінде шулатып жүрмей атсын. Мен не дәлем бар? Өшіріңізші. Иә, жалғастыра беріңіз. Сағат 11:00 ашқан сұрады ма? Сен қауын сұрадым. Жарайды, қауын іздеп табайық. Жоқ, ағай, сіз біріншіден жалған ақпарат айттыңыз. 11:00 асқанда емес. Менің түсінігім бойынша ағай тұра тұрыңызшы, мен айтып болайыншы, мен адаммын ғой, адам факторы деген бірінші кезекте тұрады. Мен адаммын, мен сіздің орынбасарыңызмын, сол себепті мен түсіндіріп болайын Ниятқа. Ният ПЦР тестсіз осы жерде кешке дейін отырсын. Аяғына дейін отырсын. Біз ешқандай заң бұзушылық жасамаймыз. Өйткені біз кеңкелес емеспіз, түсініп отырмыз. Сіздер міндетті соны көру үшін келіп отырсыздар. Сол бір заң бұзушылық бола ма екен сайлау комиссиясының тарапынан деп келіп отырсыздар. Мен де тіпті өзім мына жанымда нем тұр ғой, телефоным тұр, мен Фейсбуктан да көріп отырмын. Қандай қызықтар болып жатыр. Әзірге ондай пачка-пачка салыну деген болып жатқан жоқ деп жазған жазбаңызды да оқып отырмын. Сізге комментарий жазған адамдарды да оқып отырмын. Құдайға шүкір, бәріміздің көзіміз ашылды. Мен содан түсіндім. Сіз сайлау комиссиясының жұмысын қадағалау үшін келгеніңізді. Енді біз аяғына дейін біз заңды бұзбай жұмыс істейміз. Сіз аяғына дейін тып-тыныш отырып, аяғына дейін қатысыңыз. Маған ПЦР тестіңіз лично керек жоқ. Ал ПЦР тесті талап етіп атқан қаулыны сізге көрсеткен үшін сіз ойбай мені осындай күштеп шығарайын деп жатыр деген әңгіме айтпаңыз. Ол полиция кірді де, әлі сізге сәлемдесіп үлгерген жоқ, сіз уже түсіріп жатсыз. Уже сіздерге сондай дағды болып кеткен ғой деймін, киттей бірдеңе осы түсіріп алды. Ол ұят болады. Міне, мазамызды алмаңыз, и так та шаршап отырмыз. Таңғы 5:00 келгенбіз осы жерге. Шаршап отырмыз. Адамдар лег-легімен келіп жатқан жоқ, көріп отырсыз. Жай-жай келіп жатыр. Тіпті машиналар жіберіп алғызып жатырмыз адамдарды. Енді ол әр адамның өзінің құқығы, келе ма, дауыс бере ма, бермей ма. Бірақ мен сізді бір нәрсеге сендіремін. Бұл 436-шы сайлау учаскесінде бүгін ешқандай заң бұзушылық болмайды. Ал енді заң бұзушылық вакцинация тарапынан болса, көрдіңіз, бәрін тексердіңіз. Жаңағы екі қызды қайтар десеңіз, мен қазір Нұр Отанға звондап қайтадан қайтартайын екі қызды. Келіп олар да көрсетсін сізге вакцинациясын. Сонда осы қатысып отырған 6-7 адамның ішінде вакцинациядан өтпеген және ПЦР тесттің нәтижесі жоқ, тек қана кәдімгі аты шулы мықты ақпарат құралдарының өкілі, мықты журналист болса, егер сол заңды бұзып отырған тек қана сол сіз болсаңыз, онда өзіңіз жауап беріңіз. Болды, менің айтатыным сол. Мен отыра беремін ғой енді. Айқасайық деп жатқан жоқ. Отырыңыз, аяғына дейін отырыңыз, санауға да қатысыңыз. Біздің тарапымыздан ешқандай заң бұзушылық жасамаймыз. Ал енді жаңағы ақпаратты ағай беруге міндетті ауданға. Ауданнан келіп сіздерге бірден шара қолданып жатса, оған 436-ның ешқандай несі жоқ. Қатысы жоқ. Жаңа сіз айттыңыз ғой, ауыл жастарын ұйымдастырды деп.
Мені бірде біреу ауыл жастың ұйымдастыратын тоған айтпай ма, мен байша шыққан жоқпын, мен ішкен кештен беріп айтқан да жоқпын. Бірақ мен түсініп отырмын барлығын. Атипа міне отыр, анау ана хатшы болып отырған келін ол байша ешкіммен шатағы да жоқ, ешкімге білмейді. Ондай нәрсе жасаған жоқпыз. Мүмкін ауыл жастары өздерімен далада карбозды сайлап өткізу үшін өзіңнің ауылының жігіті болса екен деп сондай тірліктер жасаса жасап жүрген шығар, мен білмеймін, ол жағында біз жауап бере алмаймыз сырттағы. Сол айтайын. Мен енді өзімдікін айтайын апай. Мен бұл жерге азаңда сағат 8-де келдім. 8-де мен келген кезде тіркеді менен. Менен құжатымды сұрады. Тек қана құжатымды сұрады. Дұрыс, солай болу керек. Өйткені журналды көріңіз, тағы да тек қана құжатымды сұрады. Бұл жерде вакцинация туралы құжатымды сұрады. Мен енді айтып алайын да қой. Тек қана құжатымды сұрады, қол қойдым, мен тіркеді. Мен отырдым бір жарты сағаттай отырдым, бір сағаттай отырдым. Бір сағаттан кейін мен Facebook-ке пост салдым. Facebook-ке пост салдым, мен осындай Жамбыл облысы Шу ауданы Абай ауылында бақылаушы болып отырмын деп пост салдым. Сол кезден бастап менен Төрехан ағайға звондады. Кім хабарласқанын білмеймін. Хабарласып мені журналистік тапсырма сұрады бірінші. Журналистік тапсырмасы бар ма екен ол журналистің деп. Олар яғни менің кіргенін көріп, сіздерді жаңа журналистік тапсырманы тексерді ма соны сұрады. Негіз сіздер оны мен кірген кезде сіздер тексерулеріңіз керек журналистік тапсырмамды. Сіздер оны тексерген жоқсыздар. Бір сағаттан кейін Төрехан ағайға жаңағы кім хабарласты ағай сізге? Жоқ, мен өзім айттым ғой, осы жоқ енді несі бар шығар енді. Мен сұраған жоқ, мен өзім сұрадым деймін. Журналистік тапсырма. Жоқ, ағай сіз ана жақтан хабарласып, сол кісі звондаған соң менен сұрадыңыз ғой. Сонымен жарайды, мен өзім тұрып айта берейін. Иә, сол кісілер мен Facebook-тағы постымды. Facebook-тағы постымды көрген соң журналистік тапсырмам сұрады. Ал бұл кісілер ондай нәрсені білген жоқ. Яғни бұл кісілер ана жаққа барып тұрмыш, мен мына кісілерді тұрғызып комиссия, яғни бұл кісілер өздерінің құзыретіне қандай қызметтер кіретінін толық білмейді. Яғни мені заңсыз тіркеді деп есептеймін мен. Өйткені менен ПТР тест те талап еткен жоқ. ПТР тест талап еткен жоқ. Мен одан кейін Facebook-қа тағы екі пост жаздым. Сонымен сағат 1-ге қарай менен ПТР тест сұрады. Мен айттым, мен ондай қаулы журналистерге жоқ, ондай қаулы дедім. Өйткені парламент сайлауында журналистер бақылаушы ретінде ПТР тестсіз кірген. Енді ағай келіп маған 25-ші маусымда шығарған, кімнің шығарған қаулысы? Санитарлық дәрігердің, бас санитар дәрігердің шығарған қаулысын көрсетті. Бұл жерде бар екен. 30. Кесіз тармақ 33-ші бөлігі. Иә. Сол жерде тағы бар екен. Міне, қаулыны көрсетті. Бұл қаулыны көрсеткен кезде сағат, яғни бірден асып кеткен. 1.5 сағат. Ол кезде уже мен учаскеде жүргеніме 6 сағаттай болды почти. Сол 6 сағат ішінде не үшін менен сұрамаңыздар деймін ғой мен. Соған қайтадан жауап беріңізші сіз, ағай. Комиссия төрағасы ретінде. Алло, да. Жауап беріңіз бұл құқығыңызға. 201 деген жаңа 1.5 ғой. 201. Енді не? 201. Содан кейін тағы бір айта кететін жайт. Тағы бір айта кететін жайт, менен басқа бақылаушылардан ПЦР тест сұраған жоқ. ПЦР тест сұраған жоқ. Олардан менен сұрағаннан кейін барып қана мен айттым, басқа бақылаушыларда бар ма дедім. Сол кезде сұрады. 786 сайлаушымен жұмыс жасадым. Сондықтан орныңызда отыруыңызды талап етемін. Мен бақылаушы кез келген жерде жүре алады учаскеде. Олардан кейін сұрады. Мен еске салғым бар. Мен айтқан соң сұрадыңыздар сіздер. Сұрадық қой, бар екен, көрсетті. Иә. Ал енді ескерсек, енді ол мынаған бағынбаса деп маған қарай іс қимыл жаса деп жатыр. Мен енді сен өзің енді өз сізге қандай іс қимыл жаса деді, соны жасай берсеңізші. Өзім міне бүгін ары қарай жасаймын. Жасай беріңіз. Болды енді, мен мынаға кедергі шығар ма, болды енді. Ал отыра бер, қазір шығарған соң тұрады, қазір енді шығарады. Бақылаушы кез келген жерде. Бақылаушы бір орында отыру керек деген заң бар ма? Сіз отырмауыңыз керек, жүре беріңіз. Бірақ сізге мешать етпеңіз. Мен сізге қоймаңыз, бізге мешать етпеңіз. Сіз не үшін маған сұрақ қоясыз сонда? Сіз неге сұрақ қоясыз сонда маған? Мен санауым керек, санақ сұрап алам. Сіз де маған сұрақ қоймаңыз сонда. Мен сізге сұрақ қойып тұрған жоқпын, сізден өтініп тұрмын. Мен де сізден өтінемін, маған сөйлемей ақ қойыңыз. Мен ондай сөз аузымнан шыққан жоқ мен. Мен шықпаса мен сізге тартайын. Мен аузымнан шықпаған сөзді шыққандай етіп айтудың қажеті жоқ ол. Мен орныңызда отырмыз, бізге кедергі келтірмеңіз. Біз санақтың есебін беруіміз керек қазіргі кезде.
Hazır gelirse cevabım. Alo. Alo. Sayla uçağız kısmış. Sürbatımız cevabım. Aykut'un da bu işin olsa sorarsın da uçaktan tımayla götürecek mi? Ben şu kısım çalınca Rodun basımına yazdırırsa o cazdayı da var mı? Yani azıcık dur, hemen. Nereye yakacaksın? Canan, Rodun basma cazı yapıyor musun bunda? Nereye yakacaksın? Ben niye şirketi bitirsin, niye basma? Kaç var, küçük var, başka var, niye bunu? Bir saat, bir saat, iki saat. Çok mu? Tüske deyin, ben zangı kan, arkarayda zangı kalatı olayım, ben arkarayda oturumda. Arkarayda bugünde niye zangı? Ben senin balakatlarımı başka fiyatım var. Ağay, ben sizge onday narsi aytkan yok mu? Siz men ağızımdan çıkpağanlar senin çıkpağanday ayıp basan kış olay. 12'de aytıldı. 12'de kavul dedi. 12'de mis 1'de. Birde. Onun gün. Onun gün. Cağabı sözüm ne? Ağulun jastarın berine parça. Ağulun jastarın ne tınlayın mı ki? Ha? Жо, ауылдын жаштары жайлы аңгы сизге катышты эмес ал? Мен сизге айтып атчу. Алло. Мен сизге катышты деп айткан жокмун. Ага. Ага. Сен мен кез пулки отурду деп чатак отуруп сонун чечип алышсыз. А жакшы. Менде бош салып деген бир башка кетейин бе деп ойлом, ортом тыгыш өтүп кетсек деп. Энди акча жазып башка бир мен да ойлоп калып өткөн мен жазып отура берем мага. Жаза бериңиз агай, мен сизге эч кандай не айта алмайм. Сиз айтылмаса мен саган бурунгу окушумузга жок, окуш ретинде карамай ак коюңуз. Мен баклоочу ретинде келдим. Сизге жаз дедим ба? Жазыңыз. Акелда, жазып жатырмын. Азыр тикелей эфир түзөтүрөм. Асташ.